Диалогтың бүгінгі қонағы Сәуле Сарбайқызы. Медициналық клиникалар желісінің есі. Өмірлік ұстанымы. Медицина бизнес үшін емес, бизнес медицина үшін қызмет етуі керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осыған дейін еліміздегі шағын және орта бизнесті дамыту бойынша бірнеше рет осы мәселені көтерген болатын. Жалпы сіз өзіңіз кәсібіңізді нөлден бастаған кәсіпкер ретінде еліміздегі орта және шағын бизнестің дамуына не кедергі келтіріп отыр деп ойлайсыз? Негізі қай салада болсын, жаңағы өз кәсібін бастау үшін міндетті түрде қаржы керек, сол қаржы мәселесі деп ойлаймын. Бірақ мен өзім жеке кәсіпкер ретінде өз кәсібімді бастамас бұрын әрине осы қаржы ұжымдарына жүгіндім. Қаржы ұжымдарының маған ұсынған жылдық пайыз мөлшері ол мен үшін өте жоғары болды. Сондықтан мен жаңағы іздендім, ары қарай сұрастырдым. Содан осы медицина саласына мемлекет тарапынан көмек ретінде даму фонды ашылған естіп, біліп, сонда өзім жаңа сол арының көмегі арқылы жаңағы несиеге ақша алып, өз жұмысымды бастаған болатынмын. Бұнда негізі өте өзінің қиыншылықтары бар. Әрине, ол жаңағы өте көптеген құжаттар жинайсың. Олардың ұсыныстары, талаптары өте жоғары. Кейде кепілде сұрайтын жағдайда болады. Сол мен ойлаймын, осы тұста көп кәсіпкерлерге құжаттары өтпей, несие берілмей қалып жатады деп ойлаймын. Бірақ медицина саласында осы мемлекет тарапынан берілген өте үлкен қолдау даму фондының бар болуы. Және медицина саласында тағы да мемлекет тарапынан тағы да бір үлкен көмегі, ол біз кейбір жаңағы салықтан босатылғанбыз. Ол біз үшін өте, медицина саласы үшін өте жақсы жағдай деп есептеймін. Медицинадағы жеке меншік сектордың біртіндеп дамып келе жатыр. Я, осы тұста денсаулық сақтау жүйесінің де сапасының стандарттарда жоғарылауда. Осы тұста ақылы медициналық қызметтен қарағанда мемлекеттік медициналық қызметтің артықшылығы қандай? Мен әрине қазір медициналық қызметтер өте көбейіп жатыр және артып жатыр. Артықшылығы, мен ойлайым, қазір халық қызмет көрсету сапасына өте көп көңіл бөледі. Көңіл бөледі. Яғни, біз жекеменшік клиника болғаннан кейін, біз жаңағы білікті, тәжірибелі дәрігерлерді шақыруға тырысамыз, оларды іздейміз, оларға жақсы жағдай жасаймыз, сонымен оларды өзімізге тартамыз. Яғни жеке меншік клиникаларда көбінесе білікті дәрігерлерге баруға болады бірінші артықшылығы. Екінші артықшылығы ол жаңағы қызмет көрсету сапасын жоғарылай. Яғни сервис дейміз қой, соның соған өте көп көңіл бөлеміз. Онда яғни кезекте көп тұрмау сияқты дәрігерге арнайы жаңағы уақытына жазылып, дәрігердің қабылдауына жазылады, тез арада кіріп шығады. Яғни дәрігердің қабылдауында минимум 30 минуттан 1 сағат уақытқа дейін толыққанды жаңағы өзіне керек барлық мәліметтерді алып, нұсқауларды, ұсыныстарын бәрін алып кете алады. Кейбір жағдайда болады, кейбір жаңағы науқастар клиниканың интерьері менен тазалығына да көп көңіл бөліп жатады. Біз оны да әрине эстетика дейміз ғой, иә. Оны да әрине жаңағы қарастырамыз, сондай болу, сондай жағдай жасаймыз. Одан кейін ақылы медицина жақсы ғой, бірақ қаржы жағынан қалай болып жатыр екен? Иә, қаржы жағынан мен ойлаймын, біздің Қазақстанда басқа елдерге салыстырғанда медицина қызметінің бағасы өте арзан деп ойлаймын. Соған байланысты жаңағы үлкен қаланың тұрғындарына қол жетімді, сондықтан халық келіп жатыр. Медициналық бизнес әлі де бір жүйеге келтірілген жоқ. Я, осы салада жалпы өзіңіз қатарыңыздан қалмай, бәсекеге толы орта ғой, өзіңіздің қатарыңыздан қалмай қызмет ету үшін қандай нәрсе, қандай дүние сізге көмектеседі?
Мен осы медицина саласы бір жүйеге келмеді деп айта алмас едім. Себебі бізді қазір өте медицина, мемлекеттік жаңағы медициналық мекемелер жаңа жеке меншік өте жақсы қарқынды дамып келеді. Мысалға, біз осы Астана қаласының өзінде 250-ге жоқ жаңағы медициналық орталықтар бар, 500-ге жоқ стоматология бар, яғни оның саны күннен күнге жыл ай сайын өсіп келеді. Яғни бәсекелестік болып жатыр. Сол бәсекелестікке қарсы тұру үшін және қазіргі талапқа сай болу үшін әрине міндетті түрде әрдайым ізденіс үстінде жүреміз. Бүгінде медицина саласында кадр тапшылығы бар ма? Өзіңізге жұмысқа мықты маманды қалай тартасыз жұмысқа? Кадр тапшылығы, менің ойымша, тек қана медицина саласында емес, ол барлық салада қазір актуалды мәселе болып тұр деп есептеймін. Өйткені білікті тәжірибелі дәрігер таппақ түгілі, біз жай қызметкердің өзіне, мысалы, администратор, кассир дейміз, жаңағы техникалық қызметкерлер, медбике, солардың өзін бізге табу өте қиын болып жатады. Ал білікті мамандарды мен өзім көбіне ұсыныстар жаңағы ұсыныс адамдардың өзім жаңағы медициналық порталдардан қарап жаңағы көп сұранысқа ие дәрігерлерді өзіме шақыртуға, сол кісілермен сөйлесіп жаңағы оларға жағдай жасап өзімнің ұсыныстарымды айтып солай шақыруға тырысамын. Яғни біраз зерттеу жүргізіп, мықты-мықты деген маман иелерін өзіңізге күшті бір жағдай жасау арқылы өзімізге тартамыз. Енді өзіңіз жеке кәсіпкер ретінде айтыңызшы, медицина қызметімен айналысу қиын ба? Адамдарға осы қызмет саласын таныстыру, я осы қызмет саласын көрсету жалпы қиынға соға ма? Әрине, өз қиыншылықтары бар. Себебі медицина ол жай ғана басқа сала емес, ол адамның өмірі, адамның денсаулығы. Сондықтан бізде әрбір дәрігеріміз өзі жаңағы әр науқасқа жауапкершілікпен қарайды. Ол адамның ары қарай емделуіне, жаңағы оның денсаулығына ол өзін міндетті ретінде қарайды. Сондықтан бізде оңай емес әрине. Халықпен жұмыс істеу жалпы оңай емес қой. Адамдар қымбат жерге барамын деп, керісінше ол қызмет түрінің ең нашар түрінде алуы мүмкін ғой. Ол осы жағымен келесіз бе? Мүмкін, әрине болып жатады ондай жағдайлар. Науқастар жаңа өзінің алған қызметіне жаңағы қанағаттанбайды. Әрине шағым түсіреді. Ол жағдайда, егер біз дәрігердің өзін шақырамыз, бірге сөйлесеміз, егер жаңағы дәрігер тарапынан шынмен де қателіктер кеткен жағдайда, ол кісінің ақысын қайтарамыз. Осы салада ақылы медицина түрі дамыды ғой. Десе де, мемлекеттің көрсететін медициналық қызмет түрі нашар, жаман деп айта алмаймыз ғой. Әрине айта алмаймыз, өйткені қазірде бұрында болған медицина саласына өте көп қаражат бөледі. Кадрлар жаңағы қызметкерлерінің біліктілігін жаңағы өсіру үшін оларды жаңағы шетелдерге оқытып жатыр, жіберіп жатыр. Және жақсына соңғы жаңа заманауи технологияның барлығын елге алып келіп жатыр. Жаңа құрал жабдықтармен жабдықтап жатыр. Әрине, барлық жағдай жасалып жатыр ғой. Қазір орта және кіші бизнес саласына Қасым Жомарт Тоқаев президентіміз мораторий жариялады ғой, оны естідіңіздер. Ол мораторий бізге керісінше өте көп көмектесіп жатыр. Ешқандай бір шағым түспесе, мемлекет тарапынан ешқандай тексеріс жоқ. Жаңағы барлық талапқа сай өзіміздің жаңа жүйемізді қойғаннан кейін ешқандай кедергі болып жатқан жоқ. Жаңа Қазақстан қандай болу керек? Бақыттың негізі денсаулық дейді ғой. Сол себепті жаңа Қазақстанның халқын мен салауатты өмір салтын ұстанған, және ауруды емдеумен емес, аурудың алдымен айналысқан халық ретінде көрінгеледі. Сұхбатыңызға рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет сіздерге.